Мені біздің Тараз қалқы. Убрать Назарбаева. Мы не хотим детей отправлять за рубеж, чтобы они зарабатывали деньги, учились. А у кого есть возможность отправить? А у кого нет? Да нет, отправляйте детей, потратить учиться. А мы отправляем потратить. Мои дети уехали без возможности учиться. Даже если кто может отправить, отправить. Можно поступить бесплатно. А здесь нельзя поступить. Булатнан Мисол. Там они работают и учатся. Президент Орнан Кетсон. Дұрыс айтады, я дұрыс, дұрыс. Неге біз... Я почему должна врозь с детьми жить? Из-за того, что мне Назарбаев не может дать то, что должно быть? Почему? Ең бастысы елбасы деген атаққа лайық болу үшін халықтың мейіріміне бөленетін адам болу керек елбасы деген. Балық бастан шүрейді. Иә. Yeah. А ол кісі болды ғой уже, болды, хватит бар ғой. Бүгін партияның съезі болып жатыр. Ел басқасы үлкен жағдайлардың төңірегін басып ашып беріп жатыр. Ертең бүкіл обещание ғой. Бұл әңгімені уже талай жыл естідік қой ағасы. Талай жыл естідік қой. Бір мәселе шешілді ма? Назарбаев кетсін болды. Атын ойтасын, Назарбаев кетсін болды. Бала шағам жақсы өмір сүрсін хотя бы. Сенің жоқ. 40 жаста баламыз менен бәрін қатар бір бөлмеде жатамыз. Жоқ, келіп жұмыс істейді. Жоқ, жұмыс жоқ. Бәрлі қазақ сол ғой, қиналып жүрген қазақ, қиналып жүрген қазақ қой. Мынерге қараңыз, үлкен қазақтар бар ғой. Жаның ашиды. Мен кететін, кімнің кететін өз уақыты бар. Уақыт емес, ел шешеді. Уақыт сөзі кеп қойған уже, болды. Ел шешеді вообще, нормально. Біздің балаларды осы, біз қазақ балаларды осы дайлар, шешпесі кім шешеді мысалы? Ел этот, извините меня, подвиньтесь. Это верхушка, которая 10%, да, у вас Апа. Сколько там? Апа. Подождите, Апа, не сказать. Надо меня апагать. Жүріңізді. Шығайда да бармай мен үшін. Дұрыс, Апаны ашу көп тұра айтыңыз. Айтсын. Тұрамыз өші жерде. Тұрамыз. Тұрамыз, ә, халықтар келіндір. Келет, келіп атыр, келіп атыр, келіп атыр. Қайда жасыстан ұшын? Бұйрықтың да әділі болады, сендердікі дұрыс емес вообще. Ай, жігіттер, жігіттер, а? Тараз халқы мінекей. Қазақтар өңкей, тақыр кедей. Үй жайы жоқ, жері жоқ. Ауыздарын ашқызбай. Қамыпсыз. Бұйрықтың әділі болады, жігіттер. Естеріңде болсын, бұйрықтың әділі болады. Орындайтын. Мына сендердікі дұрыс емес. Шындықты айтқан халықты қамап қойған.